Сәлем, достар! Бүгін бізде отбасылық шопинг. Айару екеуміздің алған заттарымызды ғана көрсетеміз. Қазір Айару кроссовка алады өзіне, сосын футболка алады. Мен Nike аламын. Өйткені бәрін Nike ношу, өйткені мен Nike люблю. Айша не істеп жатыр, а? Носи мынау кішкентай. Қайсы? И сенің аяғыңдағы сондай емес пе? Что это такое? Табанына дейін да? Ё-моё. Ну, не очень андай анимешный сияқты ма сондай. Басқа аласың ба? Nike аламын мен, Nike. Nike. Айша қайда? Ами. На полосочка. Если вы себе хотите брать, Да. вот здесь более. Есть, который полный кожа, правда, дороговато. Вот такие. Есть вот таких, которые обычно 2 800, 3000. Қане, күшті екен, иә? На, басасың. Сосын өзі болады. Бір, екі. Не көріп жатырсың? Носки. Носки? Да. О, видите. Мгм. Сердечками. Мына носкилардың өзі 650 теңге болып кеткен, ужас. Мгм. Адам ба? Мына жақ қалпақтар бар. Мына жаңа осы. Кәне, қалпақтар бар екен. Қыстықта әлі бұлар. Иә, ең күштісі осы ғой. Қайсы? Осы шапочка. Қайсы? Осы жүресің, кайфовать. Баяғыда мен бала кезде осындай кигенмін. Қызық. Мынау наклеился. А, байлап қойған ғой. Байлап қойған. Кәне. Жаңа мен ұстап жүр едім ғой. Кәне, кәне, былай күшті екен, иә? Мені алып былай істеуге болады. Бірақ қоясың вообще. Рекомендую. Үйге барғасын көрсетесің ба не алғаныңды? Иә? О, жүр. А? А, жүр, кеттік. Қане, сыйлыққа берді ма? Сыйлыққа бердім. Кәне. Зайчонок. Ау. О, подарка беріп жатыр бізге. Все, рахмет. Что я два Аха, пакета рахмет. человек. Сау болыңыз, рахмет вам, келіп тұрыңыз. Кәне, маған сыйлыққа мә, міне, маған сыйлыққа берді. Просто Жақсы, рахмет. Рахмет, аға, сау болыңыз, келіп тұрыңыз. Ауыстырып алды. Айару, алшы заттарды. Осы жерге кірдік. Ол не, Айару? Колледж. Наверное, машина туралы болады. Қане, бірдеңе сатып алу керек шығар мынаны, иә? Сосын барып ішіне салатын шығар, сосын ойнайды, ойнататын шығар. Иә. Мені жазып қойыпты ғой, міне, қағазды. Не, фамилияңды жазасың, атыңды жазасың. А, сосын Саласың. Не салады? Міне, мынандай қағаз. Сосын кейін мынаны былай істетеді да, ойнатады да, сосын бір номерді айтады. Сол кезде кімдікі ұтады, сол соған береді бірдеңе. Кімнің аты? Иә, Соны шығарып соның, иә. көресің. Иә. А дальше ма? Білмеймін, мынаны қайдан алады. Кеттік. Достар, мен уже, біз үйге келдік. Не алғанымызды көрсетейік енді. Ең бірінші ол футболка осындай. Among Us-тар ма еді, қалай аты? Забыла. А, игра в кальмары. Иә. Қызылдар. Енді бір нәрсе написано, бірақ мен көріп тұрған жоқпын. И екінші ол шалбар. Nike-пен. Өйткені менде бәрі Nike, мен люблю Nike-ті. Осындай серый неде. Мында көрсетейінші. Вот, Nike. Мында угадайте, не бар деп. Интрига деп қойса. Уже көрсетейін, не бар екен. Өзің қуасың, сен артынан қумаймын. Ну, уже видите, это тоже Nike. Дауысым шықпай жатыр ғой. Мына тоже сондай. Мына ұнады осы. Сосын мен алдым. Мен өзім көрсетейін бе, или сен өзің көрсетесің бе? Мен өзім. Ладно, Айша өзі көрсетеді, а біз уже кете берейік. Заттарымызды алып. Достар, енді мен өзімнің алған заттарымды көрсетейін. Ол осындай шалбар. Не. Маған өте, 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 өте ұнайды. Вот. Енді футболка. Осындай. Ой, ақ. Мындай кактус тұр мұнда. И артында осындай надпись. Ақ футболочка. Сосын Айару екеумізге 8 март болған үшін осындай екі брелок берді Айару екеумізге. Бұл қоян. Ой, басик түсіп кетті. Ой, бауыр түсіп кетті. Сосын мамама 8 март деп осындай iPhone зарядкасын берді. И осы брелоктарды берді. Тоже 8 мартқа. Достар, енді киімдерді киіп көрсетейін сіздерге. Қараңдар. Уей, міне, мен киініп болдым. Міне, мен астым. Чё, күшті ма? Жарасып. Маған жараса, лайк басып кетіңдер и комментқа жазып кетіңдер, что ұнаса. Ал, достар, енді сау болыңыздар.